Сенің бай досың. Иә, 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 иә. Пісті ма? Кішкене қалды, Мәке. Кішкене? Иә. Мына жерді кептіріп, өртеп жібересіңдер. Болды, болды, Мәке. Гошты ғой, гошты. Бір анекдот айтып берейін. А, айтсаңшы, Басеке. Бір күні қасқыр мен қоян. Қасқыр мен қоян ба? Айтып болайын да. Айтсаңшы, Басеке. Болды уже, айттым, не болды. Басеке, мен біліп, түсініп тұрмын ғой, сіз не айтқыңыз келіп тұр. Алло, Кумбаба. Короче, үйге бір төрт жираф, үш зебра, екі кенгуру, алты қасқыр салып жіберсей, үйден зоопарк ашып жатыр едім ғой. Сосын ана жираф, кенгуруларды тексеріп жіберіңдерші, өткенде екі кенгурудың қалтасы жыртық, зебралардың тістері жоқ болып тұр. Ал, амандаспай ма не? Ой, Басеке, ол мүсін ғой шын. И че, амандаспай ма не? Амандасады, Басеке. Е? Иә? Ей, Мақсат, ана мүсінді бері қарай алып келіңдерші. Қатайып тұр ғой. Ей, ертең аңға шығайық, аң аулағым келіп тұр. Аха. Не бар ататын? Ой, не бар дегенде, Басеке, не атқыңыз келеді, соны әкеліп береміз. Пілдің мұрнынан атқым келіп тұр. Болды ғой, Басеке. Пілдің мұрнынан атып, мұрын болған шашып жібергім келіп тұр. Болды, болды, Басеке. Мен iPhone 26 дайын болды ма, не болды? Ой, дайын болғанда, Басеке, 16 енді шығып жатыр ғой. Сендерге ғой, қарапайым адамдарға, бізге 26 мен жоқ қой қазір. Ойбай, Басеке, не тәкаппарланып кеткенсіз? Істемеймін мен бұл. Атасаңдаршы. А, не қылды бетке? Е, ана Серік братан ғой. Ұрды ма? Иә. Жайшы? Ей, өзім ренжітіп алғанмын ғой, сол есіне түсіп, ұрып ары бері. Міне, братан, алып Е, келдім. болды, болды, мен осы жақтамын, өзіміз хабардамыз. Ой, енді Серік не қыласың енді? Ей, ағам ғой мен ол кісінің қанша ұрса да көтеремін, мен үндемей. Кім, кім ол мені ұрады, айтшы, бәш? Мені әкем ұрмаған, о мен ұрды. Дұрыс, братан. Несі дұрыс оның, а? Братан, міне. Е, маған дұрыс. Сен қаясың? Шей! Братан, болды. Қойсай, брат, болды. Е, братан, қой, қой. Қазір Серікке барамыз. Серікті тауып аламыз. Барамыз, братан. Бір шашын алдырамыз. Русланым. Дұрыс, братан, дұрыс. Бетті. Сондай ағаң. Райондағы братандар. А, братан, мына қақтан ағасын. Е, мынандай спортивка бар ғой, единственный ғой, олимпиадаға біздің Қазақстанның главный тренер киіп барған ғой мынаны. Хош. Бір ақ штук мынау. Базар жоқ, братан. Материал дейтін. Удобно ғой, короче. Братан, қорқынышты ғой. Е? Кәдімгі дух беріп тұрады. Ой, братан. Егер де мен жетпесем, тас жетеді қазір. Кімге папка көрсетіп тұрасың? Саған емес, братан. Кімге көрсет? Итке? Кәне ит, ит, ит көріп тұрсың ба ана жерден? Ей, бол енді, братан, тұрасың ба? Бара берші, бара берші, бара берші. Бара берші, жүре берші. Брюс Лиді білесің ғой? Соның тактикасын үйреніп алған. Қойшы. Ауырды ма? Жоқ. Ауырды ма? Жоқ. Ауырды. Ауырды ма? Иә. Осы ғой, осыны үйреніп алған. Қалай жағдай? Жақсы. Е, жүрші машинаның артына. Жүрші, жүрші, кеш. Кеш, кеш мына жерге. Е, жат, жатшы, жатшы. Мына жер ыңғайсыз болып тұр. Кел, жатшы. А, Айгүлдің інісі емессің бе? Иә, иә. Е, қайным, молодец, е, қайным, е. Айгүлмен сөйлесіп жүрсің ба, не? Сөйлесем де, әйелім ғой менің, жынысым, үш баламыз бар ғой. Ей, жезі ғой, ойнап жатырмын ба? Бәсе. Ойнап жатырмын ба? Қайным, ойнамашы енді. Все, қазір шығады біздің братчик. Е, інім. Е, інім, уайымдамай, паразым ғой, алып қоясың сен маған. Уайымдап тұрған жоқпын, братан. Інім, біліп тұрмын ғой, қорықпа, хорошо, нормально. Қорықпай ма, брат? Ей, інім. Сиіп қойдың ғой бұтыңа. Құрсай ана жаққа, по-любому адамды. Қоя тұр қазір мынаны. Сол жаңалық жоқ. Е, міне райондағы өзіміздің братчикілер ғой, вот. Сушняк алып келіп, бәрі өз жағдайын жас. Ей, баяғыда біз су алған кезде ашып беріп братандарға, мейлі да, әйтеуір шөлдеп тұрсаң да су қалдыратын ек қой әйтеуір. Су. Кім мынау, е? Жоқ, енді сендердікі дұрыс па, братчики? Нормальный барды шакал ұқсап жабылып ұрып тастағансыңдар, шалбар бара киіп жүрсіңдер бұттарыңа. Еркексіңдер ғой, нормально тілессеңдер. Пистолет шығардың ба, до конца істеп таста, ат, ал, ат, базар жоқ. Көрдіңдер ма, шығарды, атып тастады. Пистолет деген осындай болады. Мынаны алып беріп қойыңдар маған, дым да істей алмайсың ғой мынаны. Неше, братан? Паразым шықтың, жасадың, алынып қалдың, базар жоқ. Арамызда сыйлысы өзің ғой. Не істейсің енді? Жазам. Е, жазған емес. Жазам. Неше? Сендер ғой мен ұрған. Бәрін қарап тұрдым. Керісінше, аналар ажыратып алды ғой мені. Иттік болды ғой мынау, таза иттік болды. Құланып қалған, родной. Ай, не болды, тез келдің ғой? Та шықтым да, сразу артқы баланы жарып қойдым. Ой, ёп, бүгіндік. Е, болсай, қанша уақыт болып кетті? На, ішіне телефон түсіріп алдым туалетке. Ой, ёп, бүгіндік. Жынды болдың ба? Е, менің ақ футболканы көрмедіңдер ма? Не, анау артыңа тығып тұрған? Көрсет. Ой, ёп. Мам, басын сындырып қойдым. А, ештеңе етпейді. Үйде пылесостың да басын сындырған мен ғой. Е, ештеңе етпейді, қоя бер. Сосын жаңа інім басын жарып тастаған мен ғой, сындырып. Е, не істеп жатсың? Жер аударып жатырмын. Е, ит қайда? Ит көрінбей кетті, Ақтөс. Мен өлтірген жоқпын, өзі өліп қалды, сосын көм. Соны көміп жатыр екенсің. Көм енді до конца.